Кешір құрметті көрермен, арна верінде қорытынды жаңалықтар студияда Байболат Бектемірұлы. Бүгін көретіндеріңіз. Жүзге жуық адам өз кәсібінен айырлайын деп отыр. Петропавлда орталық базардың маңындағы дүңгіршіктер бұзылмақшы. Ән айтылып би биленген, палуандар күресіп ат шаптырылған дүбірлі думан. Демалыс күндері Шалақын және Есіл аудандары 90 жылдық мерейтойларын атап өтті. Көптен күткен жеңіс. Жергілікті Қызыл Жарысқа футбол клубы павлодарлық Ертістен басым түсіп, қоржынға 3 ұпай салды. Шілдеде күнкөріс деңгейі маусым айымен салыстырғанда 1% төмен болған. Осылайша орташа алғанда бір адамға шаққандағы ең төменгі күнкөріс 25454 теңгені құраған. Бірақ жасөспірімдерге шақталған бұл көрсеткіш 32000 теңгенің маңайласа, жаңа туған сәбилерден 13 жасқа дейінгі жеткіншектерге ең аз дегенде 20316 теңге жұмсалған. Статистик мамандардың айтуынша, солтүстік қазақстандықтар бұл қаржының ең көп бөлігін, яғни 18.3% ет және балық аулауға жұмсапты. Тағы табыстың 13.8% жұмыртқа, май және сүт өнімдеріне кеткен. Жерлестеріміз жеміс пен көкөністерге бұдан сәл аздау шығындалған. Нан өнімдеріне 7.6, қант, шай және түрлі дәмдеуіштерге қаржының 2.2% жұмсалған. Ал азық түлік емес тауарлары алуға өңір халқы орташа есеппен шілде айында 11455 теңге бөлген. Петропавлда жүзге жуық адам бір уақытта табыс көзінсіз қалуы мүмкін. Қала әкімдігі орталық базар маңында, нақтырақ айтқанда, Интернационал көшесінің бойында орналасқан 28 ұсақ сауда павильонын бұзбақ ниетті. Жергілікті биліктің осы мақсатта қабылдаған қаулысына дүңгіршектердің қожайындары қарсылық білдіріп отыр. Мұндай шешімге не себеп? Саят Ермек біліп қайтты. Киім-кешек, техника, ломбардтар. Интернационал көшесінің бойында орналасқан мына 30 шақты павильон бүгінде 100-ден астам жерлесіміздің жалғыз табыс көзі. Алайда қалалық әкімдік жерді мемлекеттен жалғалған кәсіпкерлерден телімдерді қайтарып алып, соққан дүңгіршектерін бұзбақшы. Олар өз кезегінде жергілікті биліктің бұл әрекетін заңсыз деп отыр. Аталған мәселе осымен екінші жыл көтеріліп келеді. Былтыр маусым айында Петропавл әкімдігі бұл павильондардың қызыл сызықта орналасқанын алға тартып, бұзып тастамақшы болған. Алайда жерді жалдап отырған кәсіпкерлер нысандардың заңды орналасқанын сот арқылы дәлелдеген болатын. Ал жуырда шағар басшылығы жаңа шешім қабылдаған. 19 апреля текущего года сәуірдің 19-ында қала әкімінің қаулысы шықты. Ол жалға алынған жер телімдері мен ондағы жылжымайтын мүлікті мәжбүрлі түрде қайтарып алуды көздейді. Себебі мұнда энергетикалық нысандардың құрылысы мен жерасты жарық желілерін өткізу көзделген. Алайда бұл қаулы қаншалықты заңды? Қалалық кәсіпкерлер қауымдастығының төрағасы Олег Хрупин жерасты жарық желілерін тартудың схемасын бастан аяқ зерттеп шыққан. Тіпті мемлекеттік экспертиза шешімін сұрап, Петропавлдық сараптау орталығына хатта жолдапты. Оған қатқан жауабында сарапшы жаңа жарық бағандары мен оларға тартылатын жерасты желілерінің сауда нүктелері орналасқан телімдер арқылы өтпейтінін жазған. 0,6 от края участка. Схема бойынша жарық кабелі кәсіпкерлерге тиесілі жер телімдерінен 60 сантиметрден 1 метрге дейінгі қашықтықта өтуі тиіс. Яғни сауда орындары бұған еш кедергі келтіріп отырған жоқ. Сондықтан төраға әкімдіктің бұл шешімі жер туралы кодекске қайшы келеді деп отыр. Они запроектированы. Бұл дүңгіршектер қорғау аймағын ескере отырып нормаға сай тұрғызылған. Олар жарық желілерін өткізуде еш кедергі тудырмайды. Мұны мемлекеттік сарапшының өзі жазып отыр. Яғни билік пен кәсіпкерлердің мүддесіне қайшы келмейді. Заң бойынша павильондарды сүруге еш негіз жоқ. Қала басшылығының мұндай шешіміне сауда дүңгіршектерінің иелері де оны жалдап отырған сатушылар да наразы. Себебі олар жалғыз табыс көзінен айырыламыз деп отыр. Мәселен, Қуат Аланиязовтың мұнда жалпы ауданы 48 шаршы метр болатын жер телімі, онда 2013 жылы тұрғызған 4 павильоны бар. Бүгінде кәсіпкер бәрін жалға беріп, 6 балалы отбасын асырап отыр. Мен жалғыз табыскер, мен жалғыз жұмыс істеуші семьямызда. Табысымыз семьямыздың осы ғана қазір. Бұндан біздер айрылсақ, басқа жұмыс несін табу өте қиын болады осы заманда қазір. Әкімдіктегілер сүрілген сауда нүктелерінің құнын бағалап, қожайындарына өтемақы төлеуге дайын. Алайда жалғалған жерлерінен табыс көзінен айрылғысы келмейтін бизнесмендер қаулының заңға сай еместігін алға тартып, сотқа арыз жазыпты. Алғашқы отырыс бүгін өтті, алайда іс тамыздың 23-іне дейін шегерілген. Сондықтан павильондар бұзылып, жер телімдері мемлекеттің меншігіне қайтарылама, әлде мұндағы қызу сауда жалғаса бере ме? Бұл сұрақ әзірге ашық қалып отыр. Саят Ермек, Жұлдызбек Ермұханов, муниципалдық телеарна.
Хабарымызды жалғастырамыз. Облыс аумағында Ресейде жасалған түрлі қылмыстық істерге қатысы бар 6 тұлға ұсталды. Олардың барлығы ресейлік құқық қорғау органдарынан тығылып, біздің өңірді паналап жүрген. Ал көрші елдің полицейлері болса, Қазақстанда іздеу салынған 4 азаматты тұтқынға алды. Күдіктілер Омбы, Түмен және Қорған облыстарында ұсталыпты. Қазіргі таңда облыстың тәртіп сақшылары мен көрші елдің Қорған, Омбы және Түмен облыстарының полицейлері арасында шекара аралық ынтымақтастық дамып келеді. Мәселен, жуырда Қызылжар ауданының тәртіп сақшылары 39 жастағы тұлғаны тұтқынға алған. Бұл азаматқа бұзақылық әрекеттері үшін Қорған облысының Шадринск қаласында іздеу жарияланыпты. Тергеу амалдарынан соң құқық қорғаушылар сезіктіні Ресейге жіберді. Ресей елінен іздеулі жүргендер туралы бірталай хабарламалар келіп түсті. Біз барлық есеп қалу тізімімен базаны тексеріп шықтық. Кебірінің мекен жайын анықтадық. Жедел іздеу шараларының нәтижесінде облыс бойынша 6 қылмыскер ұсталды. Олардың қатарында Ресей аумағында заңсыз көші-қон ұйымдастырушылар, алаяқтық жасаған тұлғалар және шекараны заңсыз кескендер бар. Ал керісінше Қорған облысының Макушино қаласында ұрлық жасаған үшін іздеуде жүрген бір қазақстандық ұсталды. Қылмыскер осыған дейінде жауапкершілікке тартылған екен, бірақ мерзімнен бұрын шартты түрде босатылып, ескі әдетіне қайта оралған. Қазір күдікті сол қаладағы уақытша ұстау изоляторында отыр. Көп ұзамай азамат жергілікті тәртіп сақшыларына тапсырылады. Мөлдір Шаяхмет облыстық ішкі істер департаментінің баспасөз қызметінің көмегімен әзірленді. Сүйінші хабар. Бүгін Қазақстан Республикасы Білім және ғылым министрлігінің сайтында 2018 және 2019 жылдарға арналған білім беру гранттарын еленген талапкерлердің тізімі жарияланды. Үстіміздегі жылы бакалаврларды дайындауға 53594, магистрлерге 12504 және PhD докторларына 40 грант бөлініп отыр. Ал жергілікті Манаш Қозыбаев атындағы Солтүстік Қазақстан мемлекеттік университетінде 1000 түлек тегін оқуға мүмкіндік алды. Өңірімізге нақ осынша грант бөлінген. Бұл өткен жылғыдан бір шама көп. Былтыр облысқа небәрі 581 грант берілген екен. Ал мемлекет есебінен тегін білім алудан қағылғандар ендігі кезекте коммерциялық бөлімде оқып, маман атаналады. Жергілікті университеттегі оқу құны бүгіндері 370 000 мен 609 000 теңгенің аралығында. Биыл оқу ордасында қосымша 18 мамандық ашылып отыр. Солардың бірі бойынша болашақ медицина қызметкерлері даярланатын болады. Бүгіндері бұл дисциплинаны 10 адам таңдаған. Жалпы жергілікті жоғарғы оқу орнын қабылдау комиссиясына 1236 өтініш келіп түскен. Қазір студенттер қабылдау комиссиясына жүгініп, оқуға түсуге құжаттарын тапсыратын болады, ал грантқа өтпеген балалар ақылы түрде оқи алады. Тағы айта кететін жайт, биыл облыстық әкімдік қосымша қаржы бөліп 75 грант беруді ұйғарды. Олар негізінен ауыл шаруашылығы, білім беру және медицина салаларына бөлініп отыр. Ал мемлекеттік гранттардың басым бөлігі техникалық мамандықтарға берілді. Жыл сайын облыс орталығында жерлесіміз жазушы Иван Шуховтың туылған күнін атап өтеді. Биылда мәдениет саласының қызметкерлері дәстүрден жаңылыспай әдеби музыкалық кеш ұйымдастырды. Шара барысында жиналғандар жазушының өмірі, шығармашылығы мен қызметіне де шолу жасады. Әдеби музыкалық кеште облыстық тарихи өлкетану музейінің қызметкерлері, театр актерлері және әскери қызметкерлері бас қосты. Көзі тірісінде Иван Шуховпен үзеңгілес болған жерлестеріміз аз емес. Солардың бірі Екатерина Ильина. Ардагер тарихи тұлғаны алғаш рет өткен ғасырдың 50-ші жылдары кездестіріпті. Романдарын оқи жүріп, жазушының тұрақты оқырманына айналған. Бүгінде нәзік жандының отбасы мүшелері де Иван Шуховтың шығармаларын жақсы біледі екен. Иван Петровичті бұрыннан танимын. Партиялық жиналыстарда үнемі қасында жүрдім. Өзі сыпайы, көпшіл адам болатын. Әңгімелері маған қатты ұнайды. Үйімде барлық жинақтар бар. Жазушы өз өлкесін жақсы суреттеген. Иван Петровичтің шығармаларын шөберелерім де қызыға оқиды. Кеш барысында жиналғандар жазушының өмірі, шығармашылығы мен қызметіне де шолу жасады. Иван Шухов көзі тірісінде «Ударник», «Литературный Казахстан» газеттерінен басшылық етіпті. Жерлестеріміздің еңбектеріне көбінесе әлеуметтік, саяси, экономикалық, адамгершілік мәселелері негіз болған. Әсіресе жазушы орыс және қазақ халықтарының жаңа заман орнату жолындағы еңбегін этносаралық достықты асқан шеберлікпен баяндай білген. Жерлес жазушының туындыларына Максим Горький жоғары баға берді. Иван Шухов көркем аударма саласында да табысты еңбек етіп, Сәбит Мұқанов, Мұхтар Әуезов, Ғабит Мүсірепов, Ғабиден Мұстафиннің бірқатар шығармаларын орыс тіліне аударған. Оның өз туындылары да бірқатар тілдерге аударылып басылған.
Часто берут книги. Өңір тұрғындарының арасында жазушының кітаптарына деген сұраныс жоғары. Әсіресе зейнеткерлер оның туындыларын жиі алып оқиды. Шығармалардың арасында Пресновские страницы повести, Горькая линия романы танымал. Аталған еңбектерде автордың биографиясы, өлкеміздің әсем табиғаты, қазақтардың тарихы туралы деректер бар. Иван Петрович Шуховтың еңбектері осы күнге дейін өзектілігін жоғалтқан емес. Әдеби музыкалық кеште «Звоница қазақтар хоры» ән шырқап кештің сәнін келтірді. Берік Қасен, Михаил Казначеев, муниципалдық телеарна. Өзгеде жаңалықтарға тоқталайық. Есіл ауданының тұрғындары 90 жылдықтарын атап өтті. Мерейтойға орай ұйымдастырылған салтанатты жиында бір қатар адамға ауданның құрметті азаматы атағы беріліп, ауданның дамуына үлес қосқан жандар құрмет грамоталармен марапатталды. Ал арнайы тігілген кигіз үйлерде көрме ұйымдастырылып, ашық аспан астында спорттық шараларда өткізілді. Бір ғасырға жуық тарихы бар аудан мерейтойына арна тілшілері де қатысып, көпшіліктің қуанышына ортақтасып қайтты. Бүгінде 90 жылдығын тойлап отырған Есіл ауданы тек 1997 жылы ғана қазіргі атауын алған. Алғашқы құрылған 1928 жылы Лениннің есімін еленген аудан кейін Мәскеудің құрметіне аталды. Бұл уақыттың ішінде талай танымал тұлғаны түлетіп ұшырған ауданда қазіргі таңда 20 мыңға жуық адам тату тәтті өмір сүруде. Явлинка ауылында өткен дүбірлі тойдың ашылу салтанатында аудан жұртшылығын облыс әкімінің атынан Владимир Бубенко құттықтады. Разрешите от имени акима области. 90 жылдық мерейтойларыңызбен облыс әкімі Құмар Ақсақаловтың атынан шын жүректен құттықтаймын. Бұл атаулы күннің сіздер үшін маңызы зор. Осы датаға дейін тарихта қалған ауданның көптігін азаматтары мен олардың еңбектері ел есінде. Есілдіктер қашанда туған топырағын ұмытпайды, қастерлейді. Демек, бұл ауданның алдағы болашағы зор. Кейін осы өлкенің әлеуметтік-экономикалық дамуына үлес қосқан бірқатар азаматтарға ауданның құрметті азаматы мәртебесі берілді. Бұндай ардагерлердің қатарында кемеңгер әмірінде бар. Ол осы ауданда 9 жылдай ауыл шаруашылығы бөлімін басқарған. Бүгінгі мерейтой есіл өнерінде болып отқан өте орта баршамызға. Міне бүгін мен әкімнің қолынан почетный гражданин районы деген таңба алдым. Соған шын жүректен Есіл ауданының тұрғындарына рахмет айтам. Московский район болған. Московский районды 9 жыл рапоның бастығы болып істедім. Сол жылдары білесіздер, өте қиын жылдар болды. Сонымен қатар елім деген азаматтарға торқалы той күні облыс және аудан әкімінің құрмет грамоталары мен алғыс хаттар табысталды. Осылайша ұзақ жылдар бойы ауданға жетекшілік етіп, оның дамуына үлес қосқан ешбір жан қошеметсіз қалмады. Солардың бірі Есіл ауданында 55 жылда еңбек етіп келетін журналист өлкетанушы Михаил Ключеров. Исполнится 55 лет, как я. Мен 55 жыл бұрын Украинадан жұмыс сапарымен Есіл ауданына келгенмін. Есіл өңірі өзен, көл мен ормандарға бай өлке. Мен осы Есілдің табиғаты мен оның халқына ғашық болдым. Осылайша 35 жылдан астам уақыт бойы аудандық Есіл газетінде еңбек етудемін. Осы жылдар аралығында көптеген жергілікті тұрғындармен тілдесіп, олар туралы мақалалар жаздым. Менің Есіл өңірі жайлы 30-ға жуық туындым жарыққа шыққан. Салтанатты шарада театрландырылған көріністер қойылып, әнмен биден шашу шашылды. Ал Явлинка ауылының Есіл стадионында көшпелі көрме ұйымдастырылып, жұртшылық назарына жергілікті мұражайлардан жеткізілген жәдігерлер ұсынылды. Олардың арасында құрақ көрпе, суретшілердің туындылары, тастан жасалған бұйымдар да бар. Ал мына жерде қаз қатарлап киіз үйлер тігілді. Мұнда ауданның әрбір селолық округімен танысуға болады. Есілдіктер түрлі ұлт өкілдерінің киімдерін киіп, олардың ұлттық тағамдарын дайындап, әнмен билерін шырқап, халықтың көңілін көтерді. Ауданның 90 жылдығын атап өтуге арнайы келгендердің қатарында Фарида Қасымова да бар. Нәзік жанды бұл ауданның әкімшілігінде 3 жылда еңбек еткен екен. Бүгінде Алматыда тұратын жерлесіміз атамекенін жиі-жиі сағынып еске алатынын айтады. Өміріміз осы ауданда.
самый жақсы аудандағы өміріміз деп санаймын. Осындағы жұмыстағы кісілер, жұмыс істеп жүрген кісілер. Бәрлігі жақсы, бір-біріне қатынастары өте жақсы. Бір ғасырға жуық жасаған ауданның бүгінгі тұрғындары оның әрі қарайдамып, әлеуметтік-экономикалық көрсеткіштерінің жақсаруын тіледі. Бастысы, баршасы бір адамдай осы жерде туып өскендерін мақтан тұтатындарын айтады. Жалдықта міне қаншама жақсы міне адамдар келіп атыр. Құтты қонақтар, сол бәріміз ризамыз, Құдайға шүкір міне. Осы есіл ауданыңыз өркейе берсін. Бүгін есіл ауданының мерекесі қайырлы құтты болсын. Есіл ауданы ұзағынан сүйіндірсін, ел аман жұртыш болсын. Торқалы тойда көрмеден бөлек спорттық ойындар да ұйымдастырылды. Есілдіктер арм рестлинг гір көтеруден мықтыны анықтап, шағын футболдан сынға түсті. Сондай-ақ балуандар өзара белдесіп, бірнеше салмақ дәрежесі бойынша мықтыларды анықтасты. Жарыс соңында жеңімпаздарға ақшалай сыйлықтар табысталды. Альмира Жетпісбай, Жұлдыз Бекермұқанов, муниципалдық телеарна. Биыл Шалақын ауданының құрылғанына да 90 жыл толып отыр. Осынау мерейлі датаға орай талай дүлдүл дүниеге келген қасиетті өлкеде ұлан асыр той өтті. Мерекеде елдің дамуы жолында аянбай тер төгіп жүрген жандар марапатталды. Тағы кеште ән айтылып, би биленді. Одан бөлек палуандар күресіп делебені қоздырар бәйге ұйымдастырылды. Келесі бейнематериалымызда толығырақ. Бұл жерде ақында күміс көмі әншіде жазушы мен ғалымда туылды. Тіпті ғарышкердің өзі дүниеге келді. Бұл қасиетті Шалақын ауданы. Аталған аудан бүгін өзінің 90 жылдық мерейтойын дүркіретіп атап өтіп жатыр. Мереке Ақан Барақ ауылының іргесінде бастау алды. Торқалы тойға орай елді мекеннің сыртында ақшаңқай кигіз үйлер тігілді. Алты бақан құрылып, қазанға ет салынды. Осы жерде жүрген жұрт мәре сәре, олар думанды бастап кеткен. Көп кешікпей кезек шараның ресми бөліміне де келді. Алдымен жиналғандарды облыс әкімінің атынан орынбасары Асқар Сақыпкереев ауданның 90 жылдық мерейтойымен құттықтады. Еркесілдің бойында орналасқан Шалақын ауданының құрылуына, дамуына көптеген адам еңбек сіңірді. Міне сол кісілердің арқасында бұл өлкені барша жұрт жақсы біледі. Ауданда мал шаруашылығы, егіншілік жақсы дамыған. Осы бағыттан таймаңыздар. Тек биік белестерден көріне берулеріңізге тілектеспін. Бұдан соң Асқар Сақыпкереев ауданның даму жолында аянбай еңбек етіп жүрген жандарға өңір басшысының құрмет грамоталарын табыс етті. Мұндай құрметке бөленгендердің арасында Дүйсеке жер жауапкершілігі шектеулі серіктестігінің директоры Ерболат Сахатов та бар. Азамат егіншілікпен айналысады. Биыл ол 3000 гектар алқапқа дән сеуіпті. Шаруа алқаптарды әр тараптандыру ісіне ерекше мән береді екен. Соның арқасында қамбасы жылда астық қалдық толады. Биыл біз 70% ұсыным майдан дақал ектік. Шен азайтып, бидайды азайттық, арпаны көп еттік. Сонымен былтырда жақсы егін алдық. 20 центнер көлемді бидай, 18-19 центнер өнімін алдық майында қалдан. Бүгін күндерді біз бәрі жұмыстар істеп, енді неге уборка дайындап жатырмыз. Сол комбайндарда жаңа техника жаңартып жатырмыз. Сонымен қатар бір топ шалақындық азамат аудан әкімінің құрмет грамоталарына ие болды. Кейін жиналған жұртшылықты мерейтоймен аудан әкімі Нұрлан Есімов құттықтады. Аудан тұрғындарының саны 18 мыңнан астам адамды құрайды. Мал шаруашылығы мен шағын және орта бизнес табысты дамуда. Біздің ауданымызда одан әрі үдемелі дамуға үлкен мүмкіндіктер бар. Оны тек ортақ күш жігерімен жүзеге асыруға болады. Осы 90 жыл ішіндегі жерлестеріміздің ерлігі мен еңбегі кейінгі ұрпаққа үлгі етеміз. Бұл салтанатты шараға талай жыл Шалақын ауданында еңбек еткен қазыналы қарттар да қатысып отыр. Солардың бірі 71 жастағы Манабай Ұмытбаев. Жерлесіміз еңбек жолын 50 жылдық ауылында тракторшыдан бастапты. Кейін Ыбыраев совхозы директорының лауазымына дейін көтерілген екен. Жұмыс істеу өте қызық болды. Халықтың бірлігінің арқасында бөлінгім жоқ. Жақсы табыстарға жеттік. Ол енді артта қалған тарих 20-дан артық, 25-тен 25 гектардан артық егін жинады. Жақсы агрономдар болды. Халықтың арқасында ғой барлығы. Жұмысқа ынтасымен кіріскен. Ұлан асыр той көркін жергілікті әртістер және облыстық филармонияның өнерпаздары қыздырды. Олар құлақтың құрышын қандыра ән айтты, мың бұрала би биледі. Жігіттері намыс жол жүрек.
осы сәтте палуандар күресі басталды. Қазір ортада 70 келі салмақтағы шалақындық Асқар Мұхан мен петропавлдық Арман Аманжол күш сынасып жатыр. Қос спортшы толық 5 минут бойы күресті. Белдесу барысында Ақанбара ауылының намысын қорғаған Асқар жамбас және бүгі пайын көбірегеншілеп қарсыласынан басым түсті. Жаңағыны бірінші кездесу өткіздім. Кездесу қиын болды. Но мен оттым, мен қоныштымын. Әлде отам. Ал мына жерде волейболдан сайыс өтіп жатыр. Жарысқа ауылдық округтерден жиналған командалар қатысып, өзара мықты жұмды анықтады. Тойдың өркін тұяғымен топырақ төңкерген тұлпарлар мен жалға жабысқан балалар келтірді. Алдымен 3 шақырымдық ат жарысы өтті. Кейін сәйгүліктердің басқа тобы 5 шақырымға шапты. Бұл дүбірлі дода арғымақ десе ішкен асын жерге қоятын көрерменнің делебесін қоздырды. Бәйге соңында фаворит атты жылқыны тізгіндеген тайыншалық Роман Ковалев суырылып алға шығып көмбеге бірінші келді. Уже 5 лет этой лошади. Фаворит 5 жаста, сайгүлігім өте төзімді, алыс қашықтықтарға жақсы шабады. Осы жарыстан соң аламан бәйгеге қосамыз. Осыған дейін де бұл жануармен бірнеше сайыста жеңіске жеттім. Бұдан бөлек мерекеде үздік механизаторлардың да сайысы ұйымдастырылды. Олар трактормен түрлі кедергілерден тұратын жолдан өтті. Осы жерде жиналғандар ат әбзелдері сатылған жәрменкені де тамашалады. Онда көздің жауын алатын қазақы ер тоқымдар, жүген мен ноқтасынды дүниелер саудаланды. Кейін тойшы қауымның бір бөлігі би билеп көңіл көтерді. Астанадан тұрушы едім, сол жолдасым екеміз келіп қалдық. Мында немерелерім тұратын, осындай той болып атқасын, кіріп шығайық деп. Кіріп, осы көріп, көзімізбен жақсы өтіп атыр той. Бүкіл мына халықты тоймен құттықтаймын. Осылай той көп болсын. Не 90 жылдығы болып атыр, 100 жылдығы да осыдан өте жақсы болатын болсын. Әрдайым қызыққа, тойға осылай жүре берейік. Мен мында апаммен бірге келдім. Мында өте көңілді, мен көңіл күйімді көтердім. Мында маған бәрі ұнайды. Байболат Бектемірұлы, Жұлдызбек Ермұқанов, муниципалдық телеарна. Ал қазір бізде шағын жарнама, арнамыздан алыстамаңыздар. Балалар мен ересектер отоларингологының қабылдауы жүргізіледі. Қажет жағдайда дәрігер уақытша еңбекке жарамсыздық парақшасын рәсімдейді. Панацея отбасылық медицина орталығы. Телефоны 501-505. Елена Петрованың тіл дамыту орталығы түзету жұмысының жаңа бағытын ұсынады. Биоакустикалық түзету. Процедура барысында ми өзін-өзі емдейді. Бұл әдіс мінез-құлық, сөйлеу және үйренушілік қабілеттерінің бұзылуын түзету кезінде жақсы танылған. Мекенжай, Горки көшесі 172, бұрынғы Восход қонақ үйі. Ал енді спорт жаңалықтарынан кезек берейік. Футболдан премьер-лига ойындары жалғасып жатыр. Осы жексенбіде теріскейлік Қызылжарысқа футбол клубы Павлодардың Ертіс құрамасын қабылдады. Бұл кездесуде жергілікті аяқ топшылар бірден өлесемен жеңіске жетіп, турнирлік кестедегі көрсеткіштерін жақсарта алды. Толығырақ келесі бейнематериалымызда. Төрешінің ысқырығы шалынып, қос команданың кездесуі басталып кетті. Жасыл алаңда жергілікті Қызыл Жарысқа ойыншылары қызыл жейдеде жүрсе, павлодарлық Ертіс құрамасы ақ түсті таңдаған. Кездесудің бірінші минутынан ақ жерлестеріміз қарсылас қақпасын шабуылдауға көшті. Бірақ қызылжарлық аяқ доп шеберлерінің талпынысы ұзақ уақыт бойы нәтиже бермей, қонақтарды шепті бұзып есеп аша алмады. Тек ойынның 37-ші минутында ғана теріскейлік Қызылжарысқа командасының 7-ші нөмірлі ойыншысы Тимур Мулдинов павлодарлықтардың қақпасына көптен күткен голды дарытты. Алғашқы таймның соңына дейін ақ формалы қонақтар есепті теңестіруге барларын салды. Дегенмен таблодағы есеп өзгеріссіз қалды. Ойынды көруге келген жанкүйерлер жерлестеріне барынша қолдау көрсетіп, олардың алғашқы жеңісіне мәз мейрам. Ойын оңды болып отыр. Петропавл кішкене жеңіп отыр. Күшті жинап апты өздері. Игроктары жақсы оңды. Осыған енді отырмын осы жерде, ешқайда шықпай. Балею. Ризамын бүгін. Ойынға қарағанда
Петропал жақсы ойнайды. Екінші таймда тағы да бір екі гол соқса оңды болар еді. Соған жақсылық тілейміз, жеңіс болсын. Сөйтіп көп ұзамай екінші 45 минуттықта бастау алды. Екі жақты шабуылдар жиіледі, бірақ қанша тырысып баққанмен қос команда екінші таймда бір-бірінің қақпасын ала алмады. Қосымша уақыт берілгенімен павлодарлықтар мен теріскейліктер арасындағы есеп ақыры өзгерген жоқ. Осылайша бірден нөл есебімен Қызылжар СК командасы жеңіске жетті. Ойынның алғашқы жартысында барымызды салған едік, бірақ екінші таймда командамыздың кей футболшылары жарақат алып, соның салдарынан қорғанысқа баса назар аудардық. Осылайша шабуылға мүмкіндік болмады. Дегенмен ең бастысы жеңіске жетіп, қоржынымызға 3 ұпайды салдық. Бұл кездесуге дейін Қызылжар СК командасы 18 ұпаймен турнир кестесінің 12-ші сатысында тұрған еді. Осы жеңістен кейін өнер намысын қорғаған футболшылар 22 ұпаймен бірден 9-ші орынға көтерілді. Енді тамыздың 12-сінде жергілікті аяқ доп шеберлері өз алаңында Алматының қайратын қабылдамақ. Тоқжан Ақмағанбетова, Михаил Казначеев, муниципалдық телеарна. Шілденің 23 мен 31 аралығында Таиланд елінде муайтайдан студенттер арасында өткен әлем чемпионатында петропавлдық Руслан Заякин қола жүлде еншіледі. Бұл додада төрткіл дүниенің түкпір-түкпірінен жиылған 400-ге жуық муайтайшы күш сынасқан болатын. Жаһандық жарыста Қазақстанның намысын 10 спортшы қорғады. Жерлесіміз бен әріптесім жүздесіп қайтты. Таиланд елінің Паттайя қаласында өткен әлем чемпионатында ел намысын қорған 10 спортшының ішіне теріскейден тек Руслан Заякин іліккен. Жарыстың алғашқы күні жерлесіміз кипрлық спортшымен кездескенін айтады. Намысты қолдан бермеген солтүстік қазақстандық қарсыласын әпсәтте жеңіп шықты. Алайда жартылай финалда ол ресейлік муайтайшыға есе жіберіп алған. Сондықтан бұл жолы жас спортшы 3-ші орынды қанағат тұтты. Готовился я сначала. Мен 71 келі салмақ дәрежесінде өнер көрсеттім. Осы додаға жаз басталысымен дайындалдым. Бапкермен бірге күнне 2 мәрте жаттығып жүрдім. Бұл әлем чемпионаты болғандықтан қарсыластарымның деңгейі де жоғары екендігі байқалды. Сондықтан екінші кездесу маған оңайға түскен жоқ. Руслан осыған дейін тенниске де қызығушылық танытқан екен. Десе де бүйрегі үнемі муайтайға бұрып тұрған. Бұл спорт түрімен ол 10 жастан айналысып келеді. Сол аралықта спорт шебері атағына қол жеткізіп үлгерген. Облыстық республикалық сайыстарға қатысқан жерлесіміз жұмыс пен қызу дайындықтың арқасында биыл муайтайдан әлем чемпионатына қатысуға бел буыпты. Енді 19 жасар спортшы бұл жетістігімен тоқтап қалмай, болашақта әлемдік деңгейдегі жарыстардың жүлделерімен оралудан дәмелі. Хочу еще раз, конечно. Қазір алдағы жарыстарға дайындалып жатырмын. Әрине, мұндай деңгейдегі додаларда әлі де бағымды сынаймын деген ойдамын. Ол үшін көп жаттығып, бапкерім үйреткен барлық әдіс-тәсілдерді пайдалануға тырысамын. Русланның келесі көздегені осы жылдың қараша айында Шымкент қаласында өтетін Қазақстан кубогынан жүлде алу. Сондықтан бүгіндері маңызды додаға қызу дайындық жүріп жатыр. Дана Сәлімқызы, Рустам Тілеужанов, муниципалдық телеарна. Бүгінгі айтарымыз осы, жағымды жаңалықтармен жүздескенше аман сау болыңыздар.